құрметті Ақтөбе өңірі жұртшылығы және Байғанин ауданы тұрғындары, сонымен қатар Байғанин аудандық мәдениет үйі ұжымының тұрақты көрермендері, армысыздар, барымсыздар дейміз. Амандықпен өткен күннің бәрін мерекедей отырып, біздер мекей мәдениет үйі ұжымы ұлы жеңістің 75 жылдық мерекесіне орай отан үшін от кешіп, ел ертеңі үшін күрескен әкелер ерлігі туралы кейінгі ұрпаққа үлгі өнеге қалдыру мақсатында «Әкелер ерлігі есімде» атты ұлы отан соғысы ардагері, кеңес одағының батыры Қожабай Жазықовтың ұлы Балғали Қожағалиұлы ұлымен неге кездесу сағатын онлайн сағатын өткізгелі отырмыз. Ендеше ер есімі ел есінде десек, жерлесіміз Қожабай Жазықов 1926 жылы Байғанин ауданының Майтөбек ауылында дүниеге келеді. Қарапайым шаруа отбасында тәрбие алған батыр Ақтөбе қаласындағы педагогикалық училищені тәмамдайды. Кейін Ақтам ауылындағы бастауыш мектепте мұғалімдік қызмет атқарады. 1942 жылдың қаңтарында майданға шақырылып, қызыл әскер қатарына алынады. Жас командирлер мектебінен өтіп, 206-шы атқыштар дивизиясында бөлімше командирі болады. Майданға наурыз айында араласады. Кейін 25-ші дивизияда барлау взводын басқарады. Воронеж қаласынан бастаған соғысты 1944 жылы Будапештте аяқтайды. 1944 жылдың 25-ші желтоқсанында барлаушылар взводы Венгрияның Сент-Эндр қаласының маңында Дунай өзенінен өтіп барып, жаудың әскерлері тұтқиылған шабуыл жасайды. Жаудың 70 жауынгер тұтқынға алады. Олардың арасында фашистің бір рота командирі мен үш офицері бар болатын. Осындай ерлігі үшін Қожабай Жазықовқа 1945 жылдың 28 сәуірінде Кеңес одағының батыры атағы беріледі. Сондай-ақ ол Ленин орденімен және 2 мәрте Қызыл Жұлдыз орденімен және 3-ші дәрежелі Даңқ орденімен, сонымен қатар бірнеше медальдармен марапатталады. Соғыстан кейін туған елге оралып, елдің тұрмысын түзетуге атсалысады. Халыққа білім беру саласында қызмет етеді. Ақтөбе педагогикалық институтын аяқтап, мұғалім, аудандық атқару комитеті төрағасының орынбасарлары болып қызмет атқарады. Бүгінгі таңда Ақтөбе қаласындағы батыр есімі берілген көшенің бірі Қожабай Жазықов атындағы көше. Қаланың Атарбановка атанып кеткен ескі бөлігіндегі бұрынғы Донской көшесі 1998 жылы Ақтөбе қалалық мәслихатының 283 шешімімен Қожабай Жазықов атындағы көше болып өзгертіледі. Сонымен қатар батырды туған жерінде естен шығарған емес, Байғанин ауданындағы мектепке есім берілді. Сонымен қатар аудандағы орталық көше де батырдың есімімен аталды. Және ұрпақтарының ұйымдастыруымен 2018 жылы Жазықов көшесінің басына батырдың ескерткіші орнатылып, бүгінгі таңда көшенің шырайына шырай сәніне сән қосуда. Сонымен аға, ең алғашқы сұрақ өзіңізге болсын. Ердің есімі ел есінде десек, ал батырдың есімі баланың есінде қаншалықты сақталды? Құрметті ағайындар, алдымызда келе жатқан жеңіс күні тоғышымаймен бәрімізді құттықтаймын. Және мына қарындасым айтқандай сұрақтарына жауап берейін. Бұл әке адам баласының әркімге әкесі өзіне асыл алтындай ғой. Мен әкемді тентекте болып өскенменен өзім күйіп толып есім жинағаннан кейін барып әкенің қадірін біле бастадым. Оған дейін тентек болып отырып көп мән бермеппін. Сол әкем қайтқаннан кейін анамның не соламын деп көмек сұрауы үшін сол әкемнің атағына кетірмеу үшін өзімді ұстауға бел байлап сабырлыққа үйренуге өзім өзім тәртіпке шақырдым. Рахмет аға, еркесі де серкесі де болдым деп отырсыз. Әке үшін, ана үшін бала қашанда қанша жасқа келсе де бала болып қалары анық. Ендеше бізге жаңадан қосылып жатқан көрермендеріміз болып жатырса, мен тағы бір мәрте бүгінгі шара барысымен таныстырып өтейін. Ұлы Отан соғысының 75 жылдығына арналған «Әкелер ерлігі есімде» атты Ұлы Отан соғысының ардагерлерінің ұрпақтарымен кездесу сағаты бүгінгі біздің онлайн сағатымыздың ең басты қонағы Кеңес одағының батыры Қожабай Жазықовтың ұлы Балғали ағамыз мінекей біздің төрімізде қонақта. Рахмет аға, тағы да алтын уақытыңызды бөліп біздің арамызда қонаққа бүгінгі сұхбат беруге келіскеніңіз үшін ұжым атынан алғысымызды білдіреміз. Сонымен қатар, ұядан не көрсең ұшқанда соны ілерсің. Адам ешқашанда анадан батыр болып тумайды.
айбандылық, батырлық, ерлік аспаннан түспейді. Табандылықтың атасы татымды тәрбиеден бастау алады деген екен. Аты аңызға айналған халық қаһарманы батыр атамыз Бауыржан Момышұлы. Ал енді осы турада батырдың өсіп өнген ұясы, ортасы туралы қандай ақпараттар бар? Мына бізді тамашалап отырған, тікелей эфирді тамашалап отырған қалың жұртшылығымызға батыр туралы тағы да бір өсіп өнген ұясы, сол кісі туралы толық мәліметті алу үшін мінекей бүгін өзіңізбен жүздесіп отырмыз ғой. Соны бір ақтарып өтсеңіз. Онда айту оңай емес. Менің әкем Назық Қожабай дүниеге 1928 жылы келіпті деп өзім айттым ғой. Сол бір жасқа жетпей әкесі Тырысбайдан мына жем бойында қыз табады. Одан кейінгі өмірі оның анасы қалтын деген әжеміз. Сол баласы үшін жан қиып, еңбектеніп, сол еңбегінің арқасында баласын сол мұғалім мектеп бітіртіп, мына Ақтөбедегі педучилищеге мұғалімдік оқуға ағасы молда ғып, соңғы сиырын сатып, інісін оқуға барып, міне осыдан бастап әкемнің өмір жолы басталды десем өтірік айтпаған болар. Одан кейін әкем мына Амангелді колхозында мұғалім болып жүргенде 1942 жылы армияға шақырып, мына өзің айтып кеттің. Міне осы армияға шақырған кезде шешесіне айтарын айтпасын білмей, бірақ терезеден қарап тұрып мына кітапта жазғандай Мұхтар ағамыздың айтарым ба, айтпасам табылмайды ғой, жаңғыз баласымын ғой, қой шешеме айтайын деп, мама мені армияға шақырып жатыр, отан қорғауға деп, шешесі ақ басасын беріп, баласын армияға шығарып салған екен. Ойлаймын, әкемнің де сонда алғаны шешесінің берген батасы шығар, иә, мына құдайдың өзі жетім баланы жіберіп, осындай үлкен азамат болуына үлкен үлес қосқан халқымыздың сол анасының арқасының ағасы берген батасы шығар деп ойлаймын. Әлбетте бәріміз де ананың дұғасының арқасында аман жүріп, ананың ақ сүтінің киесі шығар соның барлығы, ауылға, отанға аман есен оралуы, міне өзіңіз айтып отырсыз ғой. Енді осы орайда сіздер әкеден туған қанша ұл қанша қыз бар? Біз әкемізден 5 баламыз. Әкеміз Ақтөбе институтында оқып жүргенде мына Оралдың қызы Нұрманова ханшайым деген сол филтакта оқитын қызға 1948 жылы үйленген екен. 49 жылы дүниеге мен кетіппін. Менен кейін бір қыз бала кетті, Сәния деген, ол ертеректе қайтыс болады. Одан кейін бір ер бала келеді, ол да қайтыс болады. Одан кейін қазір тірісі Ақтөбеде Тамара деген қарындасым бар, орыстың маманы, қазір бизнесмен, пенсионер. Одан кейін Мауа деген қарындасым бар, ол біздің семьямыздағы ішіміздегі сол бас көтеріп, мына халықпен жұмыстарда өзінің белсенділігін көрсетіп, халық арасында беделді болып жүрген қарындасым бар. Одан кейін тағы бір қарындасым бар, Мақпал деген, ол мына Құдайберген Жоғары Орта университеттің психология факультетінде жұмыс жасайды, кандидат педагогическая наука. Одан кейін інім бар, Алматының темір жол институтын бітірген, қазір Ақтөбе қаласында темір жол саласында қызмет етеді. Міне біздің өзіміз осылай. Сондай ақ әкемнің ағасынан туған балдар бар, Бақтығай деген ұрпағы бар, Бақтығай деген ағам, одан үш бала бар, Шопин деген ағам бар, одан да үш бала бар. Сосын Серік деген інім бар. Ал Серік деген інім әкесі әкемнен бір жасар кіші, дүниеде ерте озып кетіп, біздің тәрбиемізде болып, енді мен оны өзімнің інімдей көремін. Ол да бізді өзінің ағасындай көріп, бір елім баласындай тәтті тәтті өмір сүріп жатырмыз. Одан туған балдар да қазіргі өзінің қызметтерімен халқына қызмет етіп жүр. Айта кетейін, әсел деген қызымыз бар, осы Байғанин ауданының мәслихатының депутаты. Міне біздің айналамыз осындай. Әлбетте өсіп өнген жанұяларыңыз аман болсын, батырдың ұрпағы өшпесін деген тілек білдіреміз. Біздер ендеше осынау тұста біздің мақтанышымыз бола білген, біздің өңірдің мақтанышы бола білген Кеңес одағының батыры, осы бүгінгі тақырыптың ең басты кейіпкеріне айналып отырған Қожабай Жансықов туралы хабар арнасы «Батырлар елі» атты деректі фильм түсірген екен аға. Соны бір экран арқылы тамашалап алайықшы.
1942 жылдың қаңтары. Ақтөбе облысында туып өскен 22 жасар Қожабай Жазықов жұмысшы шаруа қызыл әскер қатарына шақырылды. Сол жылдың наурызында Ұлы Отан соғысына аттанады. Жазықов Қожабай 2-ші Украина майданы 7-ші гвардия әскерінің 25-ші гвардиялық атқыштар дивизиясы барлау взводы командирінің көмекшісі. Дунай арқылы өтуде батырлығымен көзге түседі. 1944 жылы желтоқсанның 25-іне қараған түні оның барлаушылары Дунай өзен арқылы Венгрияның Сент-Эдре қаласындағы аралға өтіп, жау позициясына тылдан шабуыл жасайды және 6 фашисті қолға түсіреді. Дәл сол күні түнде барлаушылар тобымен тағы да аралға тұтқиылдан шабуыл жасап, жаудың 70 солдаты мен офицерін қолға түсіреді. Неміс фашист басқыншыларымен болған шайқаста басшылықтың әскери тапсырмаларын орындау кезінде көрсеткен ерлігі мен батырлығы үшін Қожабай Жазықовқа ҚСРО жоғары кеңес төралқасының жарлығымен 1945 жылдың 28 сәуірінде Кеңес одағының батыры атағы беріліп, Ленин ордені мен Алтын жұлдыз медалі қоса тапсырылды. Біздің батырымызға деген құрметінің белгісі ретінде түсірген деректі фильмі болатын. Сонымен қатар бізді тамашалап отырған жаңадан қосылып жатқан көрермендеріміз болса, біз бүгін Ұлы Отан соғысының 75 жылдығына арналған шаралардың реті бойынша Әкелер ерлігі есімде атты Кеңес одағының батыры Қожабай Жазықовтың ұлы Балғали ағайымызбен онлайн сұхбат үстіндеміз. Бізді тамашалап отырған болсаңыздар, ағайға қоятын сұхбаттарыңыз, ықылас лебіздеріңіз болса, мен жолдайтын боламын, неке алдында өздеріңіз тамашалап отырамын. Бізбен бірге болыңыздар деймін. Сонымен қатар жаңа неке өзіңіз әңгіменің барысында Оралдың қызы Ханшайым анамызбен бас қосты деп жатырсыз. Осы орайда Ханшайым анамыздың артында қалған бір естелік сөзі бар екен, мен оқып өтейін. Қожабай батыр туралы зайыбы Ханшайым Нұрманова бедеп Жемсағыз газетіне 2005 жылы сұхбат берген екен. Ел басына күн туып, ел етігімен су кешкен сонау соғыстан кейінгі жылдардағы Қожекеңнің барлық өмірі, еңбек жолы, азаматтық адамгершілік келбеті, мінез құлқы, бүкіл болмысы, көз көрген барлық жерлестерінің есінде болар. Бұл шағын естелігімді ол кісінің азаматтық бейнесін еске түсіріп отырып, оның жастар тәрбиесіне деген көзқарасы, жора жолдас, ағайын туғандармен сыйластығы жайлы айтылды жөн көрдім. 18 жасынан мұғалім болып еңбек жолын бастаған Қожекең жастар тәрбиесіне ерекше көңіл бөлетін. Азамат болып қалыптасуда жастардың бойына алдымен қандай қасиет қылықтар керек деп оқушылар бір кездесуде сұхбат берген еді. Сонда Қожекең білімге ұмтылу, еңбекті сүю және адамдарды бағалай білу керек деп баса жауап берген болатын деген. Енді осы орайда бұл жастарды тәрбиелеудегі басты ұстанымы болса, әкенің отбасындағы басты ұстанымы мен тәрбиесі қалай болды, аға? Әкем жаңа айттым ғой, өте қарапайым адам, ешкімге артық сөйлемейтін еді. Оған келсе, сол алдына келген азаматтардың шаруаларын бітіруге тырысатын еді. Ол қажындап әңгімеге қосылып, я біреуді балағаттауды білмейтін еді. Жымиып күледі да қоятын еді. Ал үйде де бізге ешқашан да дауыс көтерген жоқ. Біздерге ақылын айтқан болмаса, әй сен былайсың, я былайсың деп жекіріп артық сөз айтқандар емес. Ал оған қарағанда анамыз кішкене қаталдау болды. Сол анамыздың қаталдығы арқылы шығар, біз де сол әкеміздің жуастығын ойлайын, әкеміздің жуастығы сол өзінің қарапайымдылығы, ешкімге ешқашан да артық сөйлемеу және қарапайымдылық көрінуі. Ол мен деп төсін ұрып, ешкімге ешқандай артық сөйлемеуді білмейтін адам еді. Оған дайын есебімде осы күні осы ауданымызда қызмет еткен азаматтардың естеліктерінде де бар. Немесе осы ауданда жүрген педагог болған, мысалы Межеш ағайлары бар, мына сестің бастығы болған Қойшанов рахметтер бар, бірге қызмет жасаған. Жасы кіші болғанменен олардың айтуы бойынша менің солардан естігенім. Ағай бізге ақылын айтпаса, артық сөз айтпайды деп, біздің сөзімізді тыңдап алып, сосын барып, ай мынаны естісек сенікілер дұрыс екен ғой деп, бізді әрқашан қоштап,
маған бұтыр деді. Бір мысалды неге шағайдан естілейін, оны мектеп директор болып жүрген кезінде, мұна паровой бірдіседі ғой, мектептерге. Сол кезде паровойдың траншеясын жауға ағаш алған екен. Сосын қожекеңе бардым дейді, ағау ағаш деген ертеңе алар. Бұл енді көпке кету керек қой, деген бардым дейді. Қожекеңе өлі тыңдап алды аяғасынан ағаштың жатқандай болмай ма деп еді. Ой аға бұл ертең ол ағаш шейіп неғып болады, ал одан кейін адам бұл неғылып деген уақытта ой аға мен бұл жағын қарап келдім, ана сапқоздардың құдықтарының басында жатқан плитала бар ғой, 67 сантиметр не бетінше бар. Вот солардан алайын десе мына қамқозда бар екен, соларды алсақ менің неме бір 20 метр жер ғой, соған жетеді ғой деп едім. Қожекең сол жерде телефонда анам мен көденің басшыларына тапсырма берді дейді, мына директордың сұрағандарын берді. Сонда міне қарапайым өзі немене жаңағы ағаштың орнына, ал ол ағашты сапқоздарға жетпей жатқан қолдап жатқан мектептерге жіберіп отыр. Мен естіген әңгімем осы. Әке туралы естеліктер дейсіз ғой, сонымен қатар жаңағы ханшайым Нұрманованың естелігінде бір мынандай әдемі сөздерді оқып кеттім. Елін сүйген ер болар дегендей дейді, қожекең туралы әңгімемді оның майдандас қарулас жолдасы Дровельдің дейді қызымыз Лаураға жолдаған хатының мына бір сөздермен аяқтайын деп аяқтаған екен аға. Сіздің папаңыз ер жүрек барлаушы тамаша жауынгер болатын, ол ерекше тапқыр, мол ақыл мен сабырдың иесі, нағыз батыр еді деп Лаураға осындай әдемі естелік жолдаған екен. Осы турасында? Бұл турасында естігенім бар. Дроу деген соның командирі, бірақ әкем әуелі барлаушы болған жоқ. Әкем пулеметшік болды. Содан бір генерал жаңағы тексеріп келгенде әкемді көрген, құрттай мен сияқты танысыма жүретті. Мына пулемет арқаламақсы пулеметтің сынар әтін көтеріле алмайды ғой. Бұны неге барлаушылар взводына жібермейсіңдер деген екен. Міне содан кейін барып әкем жаңа өзі айтып отырған барлаушылар взводына взвод командир болып кеткен екен. Рахмет аға, ендеше жаңа өзіңіз бір сұхбат барысында батырдан тараған ұрпақтар таныстырып өту барысында айтып өттіңіз, Лаура деген бір есімі де ерекше, өзі де пысық, отбасын үйіріп отырған, отбасының ұйытқысы болып отырған ұйымдастырушысы бір әдемі қарындасым бар деп. Сол қарындасыңыз Лаура қыздарыңыз, яғни тағы да жаңадан қосылып жатқан көрермендеріміз болса, кеңес одағының батыры Қожабай Жазықовтың қызы ұрпағы Лаура Жазықованың өздеріңізге арналған, аудан жұртшылығына арналған ұлы жеңістің 75 жылдығы мен мерекесімен құттықтауымен және үлкен сәлемдемесін біз видео жолдау етіп жазып алған болатынбыз. Ол кісінің өзінен өзі тамашалап отырған болса Лаура апамызға ыстық сәлем жолдаймыз. Ендеше қабыл алыңыздар. Құрметті байғаиндік жерлестерім, сіздерді келе жатқан ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға береке мен бірлік, қажырлы қайрат тілеймін. Біздің Қожабай Жазықовтай батыры бар киелі жемсағыз өңірінің халқы әсем, жастары жасампаз, қарттары көсем, болашағы жарқын болары сөзсіз. Әрқашан бірге болайық, еліміз бақытты, халқымыз бай болсын. Бұл батырдың ұрпағы Лаура апамыздың ыстық сәлемі болатын, анау Ақтөбе өңірінен жолдап жатыр, өздеріңізге тағы да қабыл алдыңыздар деп ойлаймыз. Ендеше Балғали аға, өзіңіздің бір сұхбатыңызда айтқан екенсіз дейді, әкем анама айтыпты дейсіз, ханшайым мен осы бақыттымын ау деймін, өйткені от шалынға оранған сұрапыл соғыстан аман есен елге келіп қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған осы заманды да көрдім. Тек Тәңірім біз көрген қасіретті балаларым, немерелерім көрмесін деп тілеймін. Еліміз мен ұлтымыздың болашағы солар ғой дейді. Солар тыныш күнде өз отанына, халқына қызмет етіп, аға ұрпақтың ізгі дәстүрін жалғастырса екен, балалар рухына сай азамат болып өссе екен деп ойлаймын деген естіп едім. Міне ерлік дастаны осылайша ұрпақтан ұрпаққа жетіп келеді деп өзіңіз бір сұхбат берген екенсіз аға. Осы ойыңызды енді мен ары қарай халыққа жеткізетін болсам, енді сіз де мінекей әкесіз, атасыз, әкенің ақ жолымен, ақ батасымен бүгінгі күнге жетіп отырсыз, ақсақалдыққа жетіп мінекей Байғаин ауданының құрметті азаматысыз. Енді осы орайда сіздің болашаққа, болашақ ұрпаққа айтар өнегеңіз қандай болмақ? Ол жерде айту өте қиын ғой. Біздің ата-бабаларымыз өздерін білесіңдер, ал қазақстан бәріміз бүкіл түгелдей советтер одағында семьясы тирамаған үй болған жоқ. Сондықтан мен айтарым, сол әкеміз көрген қиыншылықты нені көрмесе екен,
балдар жақсы оқып, білім алып, жан-жақты білімді болып, өзінің мемлекеті тәуелсіздік алғанша 1991 жылы алған Қазақстан Республикасының азаматы болып өсіп, өздерінің отанын қорғап, тыныштық болса, біздің тілегіміз сол. Бірақ тыныштық болу үшін әрбір азамат өзін сабырлы ұстап, ешқандай өзара кикілжіңге келмей, бірін-бірін сыйлап өтсе, мына тұңғыш президентіміз Назарбаевтың құрған ассамблеясы бар ғой, халықтар ассамблеясы. Міне осы бүкіл баста мен дүниежүзіне көргенім жоқ, қарақшы болсам да айтайын, біздің Қазақстаннан басқа жерде бұндай ұйым жоқ. Осы ұйымның арқасында Қазақстан 30 жылдан астам уақыт жақсы өмір сүріп келе жатырмыз. Ендігі айтарым, халқымыз аман болсын, ұрпағымыз тек азамат болып өсіп, еңбек етіп, соғыс болмасын. Әумин аға, ақ тілегіңізге мың рахмет. Ендеше, әке дейді, сенің иманың жүрегінде, шындығың тірлігінде, өнегең балаларыңда қалды, зиялылық, тектілік қанмен келеді екен. Өзіңнен қалған ұл мен қыз бүгінде дін аман. Әке рухымен сырласа отырып, мұңдаса отырып түйгенің әкенің есімі баланың жүрегінде мәңгі өшпейді. Баланың әкеге деген сағынышын еш нәрсемен салыстыруға келмейді екен. Әке бейнесі жадымызда. Ал ендеше аға, әке рухына қаншалықты құрмет көрсетіп жүрмін деп ойлайсыз? Бір шығасын ғалым айтқан екен. Ұрпақтың әр қалыпта жалғасы болсын десең, тыныштық керек. Ал тыныштық үшін елдердің арасында қақтығыс болмау керек деген екен. Сол айтқандай, біздің ажа айтып кеттім ғой сөздерімде, соғыс болмаса екен. Ал соғыс болса, ешқандай ел тыныш өмір сүре алмайды, адамзат баласы да өмір сүре алмайды. Ол белгілі қағида ғой бәрімізге де. Сондықтан менің әкемнің осындай дәрежеге жетуін бізге жеткізген қазір дүниеде жоқ пайыздегі Мұхтар ағамыз ең бірінші несін сұрап, осыдан 20 жыл бұрын барғанымда сол кісі кітап шығарайын деп едім. Сол кітап шығаруға сіздің повесіңізді рұқсат бересіз бе жазуға деп бардым. Ол кісі рұқсатын берді. Одан кейін сол кездегі мемлекеттік хатшысы Әбіш Кекілбаевқа бардым, хат жазып. Ол кісі шақырып Астанаға бардым. Сол кісінің арқасында 2000 жылы тұңғыш кітабым шықты, әкем туралы естеліктер. Ондағы есіктер сол кездегі тірі көзіндегі бірге қызметтес болған, қарулас болған азаматтар еді. Сол азаматтардың арқасында менің әкем қазір тірі арамызда жүр деп ойлаймын. Әлбетте. Ал осындай тірі жүрген арқасында келесі болашақта өздерінің арасынан шыққан мына тыныштық мезгіліндегі батырларымыздың да ерлігін паш етеді деп сенім білдіремін. Рахмет аға, ендеше әкенің есімі мәңгі жадымда, ер есімі ел есінде, даңқы мәңгі өшпейді. Олай болса, кеңес одағының батыры бүгінгі сұхбаттың ең басты кейіпкері болып отырған Қожабай Жансықовтың 1975 жылы май айында радио арқылы сөйлеген сөзі бар екен, оны жазып алған Әсем Жармағанбетова. Мен сол батырдың өзінің сөйлеген сөзін аузынан жазба нұсқада оқып берейін сіздерге. 1945 жылдың 9 майы біздің елдің халықтары үшін мәңгі есте қалатын, тарихымыздан ерекше орын алатын күн. Бұл күн Гитлер бастаған неміс басқыншыларының қиян кескі соғыста 1418 күнге созылған соғыста жеңіп шыққан бүкіл дүние жүзіндегі адамзаттың аңсаған күні болды. Сондықтан да жеңіс мерекесіне айналады. Фашистік Германия біздің елді душар еткен бұл соғыс социализм мен империализмнің екпінді күштер арасындағы ең қатал да бітпес өшпенділіктің айғағы болды. Сол кездегі дүние жүзіндегі бірден бір социалистік мемлекет Советтер Одағына соғыс ауыртпалығы оңайға түскен жоқ. Жаңағы ол мінекей өзіңіздің сөз арасында айтып өттіңіз. Соғыста өндіріс орындары мен ауыл шаруашылығы орасан зор шығынға ұшырап, халық шаруашылығы бүлінді. Отанымыз 20 миллиондай таңдаулы ұл қыздарынан айырылды. Ал күн сайын осы соғыста дүние жүзіндегі адам баласы 40 мыңнан астам адамнан айырылып отырды дейді. Жаңа өзіңізде ақ тілегіңіз арнап отырсыз ғой, соғыс болмасын, ең бірінші халықпен халық қақтығыспасын деп отырсыз. Осы әкеңіздің жазып алған жанкі радиоға сөйлеген сөзде осы турасында тілек барысымен өріліп отырған екен аға. Ендеше осы орайда осы 75 жылдыққа арналған Ақтөбе облыстық архивтер және құжаттама бөлімінің
біздің батыр туралы әдемі слайды жарияланған екен, соны бірге тамашалап алайықшы. Солдаты с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Бұл тамашалағандарыңыз жаңа өздеріңізге хабарлап өткенде Ақтөбе облыстық архивте және құжаттамалар басқармасының осы 75 жылдыққа арналған видео жолдауы болатын. Сонымен қатар жеңіс деген жақсылықтың сыңары, жігер менен құштарлықтың құралы, күрескердің арманы мен ұраны қуаныш пен мерекенің бұлағы, қан майданнан аман оралған батырлық. Майдан туралы отбасында сіздерге жиі естеліктер айтатын беді, сол туралы естеліктер осы есіңізде қалған? Әкем соғысқан көп айтпайтын, бір көңілі босап отырғанда, екі көңілі тұрғанда шамалап шет жағасын айтады. Ал былай соғыс туралы айтпайтын, соғыс әтәңірет құрысын, соғыс болмасын дейтін едім. Менің өз ауызда естігендерім осы. Ал бірақ соғыс туралы көп естіп айтқан. Жаңағы кім келді осында, ол кезде Ақтөбе газетінің тілшісі екен, Мұхтар ағай. Сол келгенде барып ашылып бір екі сағат сонымен әңгіме естіп. Сол әңгімелерде бір есіңізде қалған естеліктер болса, шамалы бөлісіп отырсаңыз. Көп сөз айтына алайын. Байламайын, сен осы соғыс сұрай бересің. Соны осы телевизордың документальный фильмдерді көрсетіп жатыр ғой, қиын болған өзің де білесің. Ана айттым ғой, бұл соғыста ешқандай семья болған жоқ, бүтін бәрі де боздақтан айырылып, азаматтан айырылып деді де, ар жағын ана кісі түсіндіру деп жазылған жоқ. Рахмет аға, әрине бұл өте ауыр зұлмат кезеңдер болатын. Есіне алғысы келмеген болар, айтқысы келмеген болар. Ендеше біз тағы да сол ағайдың өзінің естелігін жазба түрінде мен бір оқып өтейінші. Жаңа радиоға берген, радиода сөйлеген сөзі деп жатырмыз ғой. Сол кезде батыр былай деп сөз айтқан екен. Ұлы Отан соғысы басталған жылы мен 21 жастағы бастауыш мектеп оқушыларының ұстазы едім. Балаларға ұстаз бола тұрсам да, балалық сезім бойымыздан, іс әрекетімізден әлі сезіліп тұратын. Майданға аттануға, соғысуға тура келді. Әрбір істің де бастамасы қиын соғады ғой. Соғысқа кірісімен ақ талай қиындықтарды көрдік. Бірақ халқымыз, отанымыз, совет мектебі тәрбиелеген біздер ақырында өліммен өмір белдескен кезде арамызды жоғары ұстай білдік. Жаудың да жаны бар. Ұрса, дәлдеп, атса, айнасына орай, айна қолданса, оның да өлетінін, жеңілетінін біз тез түсіндік дейді. Неміс фашистері өздерінің алдында бір ғана мақсат қойып, соғыс ашқаны белгілі. Не жеңгенше, не жеңілгенше табан тіресуді ойлады ғой. Ешбір ымыраға енді біздің жақтың да келмейтінін сезді білем дейді. Мен соғысты Воронеж қаласының түбінен орыс жерінің қақ ортасынан бастап Венгрияда Будапештте аяқтадым. 6-7 рет майданда жараландым. Соғыс разведкасында болып өзімнің адал жауынгер достарыммен талай немістерді жанды тыл есебінде тұтқиылдан бас салып ұстап, ауыздарын тығындап үнім шығармай әкелдік. Қолға түскен жауынның
аузын тығындап жатса қандай сезімге бөленетінімді, қандай жауынгер ұрпақтар қазір сезсе екен деп армандаймын деп өзінің сонау майдан жолындағы естелігін радио арқылы хабарлаған екен өз сөзімен. Бұл бізге жазба түрінде сақталған болатын. Ендеше бізді тамашалап отырған көрермендерге, біз бүгін батырдың ұрпағы, кеңес одағының батыры Қожағали Жазықовтың ұрпағы Балғали ағайымызбен әкелер рухына тағзым атты онлайн сұхбат кешін жүргізіп отырмыз. Ендеше аға, әкелер есімі мәңгі баланың жанында десек, жаңада өзіңіз айтып отырсыз, естеліктерді еске алғысы келмейді деп. Ал сонда да бала жүрегіңізде әкенің есімі өшпейді ғой. Ал енді біздер мысалы осы заманғы ұрпақтар болашаққа несімен есте қалуымыз керек аға? Біз өзі одан жоқ туралы қолымыздан келгенше бүкіл халық болып, аға ұрпақ болып, солардың санасына үлкен ауыртпалықпен келгендігін сезіндіріп өтсек, онда біз ұрпақ алдындағы борышымызды өтеген болар едік. Яғни ол борышымызды олар әрі қарай жалғастырады деп пікіршейін айтуға болады. Менің әкем ең жақсы адам. Келісесің? Келісемін. Сол әкенің даңқының арқасында мінекей бүгін біз өзімізбен аудан жұртшылығымен, онымен қатар облыстық деңгейде мінекей Ақтөбе облыстық өңір жұртшылығымен кездесіп отырмыз аға. Әкенің есімі мәңгі жүректе. Сізге мінекей осы орайда желі қолданушыларымыз әдемі ақ тілегін жолдап жатыр екен. Ағамыз қартаймасын, жаны жүдемесін, рухы құламасын, ағайды жақсы көреміз, деміне саулық тілейміз деп жатыр екен. Ал сіздің оларға деген жауап тілегіңіз бүгінгі кешті қорытындылай келе қандай болмақ? Енді шақырғандарыңа мына мерекеге көп-көп рахмет. Әкемді еске алып жатқандарың, бүгін ұрпақ алдындағы парыздарыңды орындап жатқандарың, сендерге де жеңіс күні құтты болсын, сенімен арыңда бақытты болыңдар, бала шағаларыңның шөберелеріңді өсіріп, үлкен азамат болыңдар, еңбектеріңді жеміс тартыңдар деп сіздерге батырдың ұрпағы, батырдың ұлы Балғали ағайымыз ыстық сәлемін жолдайды. Ендеше жаңа аға, өзіңізге осы сұхбат барысында келмей тұрып, ағамыздың бір әдемі естеліктері болса, медальдары болса деп едім. Өкінішке орай олар қазір? Олардың қазір менде жоқ. Облыстық неге баяғы еркін ағай тұрғанда беріп тастадым. Облыстық мұражайда сақтаулы, соған барып танысып көруіне болады. Қожабай Жазықовтың мұражайымен танысуларыңызға болады. Ол кісінің медальдары және жаңағы нелері сонда тұр. Сәлімжан батыр атағын алған несі, кітапшалары, естеліктері, киімдері. Медальдың көшірмесі, Сәлімжан батырдың көшірмесі. Медальдың сол мастығы. Облыстық мұражайда тұр. Сонда барып тамашалағансаңыздар әбден болады. Ендеше мына бюст туралы кішкене айтып өтіңізші. Бұл бюстті жасаған осыдан 25 жыл бұрын біздің ауданымыздың атқару кеңестер атқару комитетінің төрағасы Шанов деген азаматтың баласы, Өмірзақ деген құрдасым бір келгенінде айтып едім, бес жылын жасап бердім, бес баласы барымыз ғой. Соны жасап берген бюсі. Естелік қол еңбегі. Қол еңбегі. Рахмет. Ол менен тиын-тебін сұраған жоқ. Босқа жасап берді, сыйы дейсіз ғой. Сол бесеуіміздің қазір бесеуімізде үйімізде төрімізде тұр. Бұл сол кісінің Шанов мырзаның, яғни батырға деген құрметі болар. Құрметі болар. Рахмет. Құрдасым. Жарайды аға, рахмет. Ендеше тағы да біз сізге алғыс айта отырып, ұжымның атынан алғыс айта отырып, шаңырағыңыздан шаттық үзілмесін, шамыңыз мәңгі жарық болсын деген әдемі ақ тілегімізді арнаймыз. Алтын уақытыңызды бөліп бізбен бірге осынау өңір жұртшылығы үшін, аудан тұрғындары үшін, әкенің әдемі естелігін жолдағаның үшін рахмет айтамыз. Сонымен қатар Байғанин аудандық мәдениет үйі ұжымы атынан мынау шаңырағыңызда шағын сыйлық, шай ішіңіз үйге барып, ұжымның біздің басшылығы. Сіздер шәрішіңіз. Ендеше мен бір әдемі өлең жолдарымен бүгінгі кешімді аяқтайын. Соғыс болмай жайғасыншы кең далам, білім сүйіп өзге жұртпен тең болам. Туған елдің туын көкке көтерер, уа халқым, қара мынау мен балам. Бар жамандық осымен тәмам болсын, жер бетінде бейбітшілік заман болсын. Өнер, білім, ғылымды шын сүйетін қазағымның балалары аман болсын.
Қылым сүйіп, білім қосын балалар, мәңгі жасыл гүл жайнасын балалар, тіршілікке жан бітіріп, күн нұры аман болсын туыс әке аналар, тірегі боп жүрсінші ол ұяның, бағын жарытсын өшірмей қыз қияның, енді азабын көрмейік мәңгілікке соғыс дейтін сұрапыл сұрқияның, жер безінде енді соғыс болмасын, елімізге құт береке орнасын, жас бұдақтар өркен жайып көгеріп, жас ұрпақты бір Алла мұқолдасын деп бүгінгі кешімізді, соғыс болмасын көгімізді женістің көп туы мәңгі шелбірісін деп тілек солдай отырып, келесі кездескенше бас аман, денсаулықта аман болыңыздар дейміз.